Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз C++ программалау тілінде графиканы қалай жасауды үйренеміз. Егер сіздерде Dev++ деген программа болмаса, оны скачать етіп аламыз. Яғни Google-ға Dev++ деп жазамыз. Сосын сізге бірнеше түрлерін ұсынады. Оның сол sourceforge.net деген сайтқа кіріп, осынысында Dev++-ді скачать етіп аламыз. Жүктеп аламыз. Жүктегесін оны ұсынып кірістаймыз. Ол жүктелген нәрсе бізге загрузки деген папканың ішіне келіп түсетін, осы жерден сіздер оны установка жасайсыңдар. Установка жасағасын мынандай программа ашылады. Dev++ деген. Енді біз қазір мына жерде программирование жасауға болады, бірақ бізге графикасы жоқ бұның. Графика библиотекалары жоқ. Оны біз қолдан қойып шығу керекпіз. Соған қатысты, графикаға қатысты файлдарды іштеріне қойып шығу керек мына Dev++-тің. Яғни мынандай файлдар олар. Console.app, console мына екеуін, мына екі файлды көшіреміз. Сөйтіп Dev++-тің жайласқан жеріне барамыз. Program files-тің ішіне түсе ұсынып жасалады ол. Program files 86 деген. Соның ішінде devcpp деген тұр. Осыны мына templates деген жерге ставит қыламыз, қойып шығамыз. Мен уже қойып шыққан. Осылай қоясыздар. Сосын келесі файл graphics деген файл мен біргелікте min.egim деген копировать етесіңдер. Сосын оны оны Dev++-тің ішінде min64 деген бар. min64-тің ішінде x86-64 деген бар. Соның ішінде include деген бар. Осы жерге қоясыздар. Мен қойып шыққан, сондықтан мына жерде бар деп тұр. Сосын мына жерге де қойған мақұлырақ болады. Міне ол жерге де қоясыз. Include, яғни include деген бұл жерде екі болып тұр ғой. Мынаның ішінде бар. Мына min64-тің ішінде, сосын мынаның ішінде де сондай include бар. Осы жерге де қоясыз. Яғни екі рет екі include бар өзі. Сосын соңғысы libbgi деген көшіреміз. libbgi. Оны 86-64-тің ішінде lib дегеннің ішінде тұр. Lib дегеннің ішіне қоямыз. Ставит қыламыз. Міне менде бар, оның ішінде мына бір библиотекада қойған мақұлырақ болады. Яғни lib деген қай жерде бар болса, соларға қойып шыққан мақұл, қысқасы. Мынаның ішінде де, оның ішінде де бар. Мынаның ішінде дегенде min64-тің ішінде 4 lib бар жалпы. Мына екеуі бар, сосын мына 86-64-тің ішінде және екі lib бар мынау. Осыларға қойып шықсаңыздар, сонымен графиканы қойған болам. Сіздер Dev++-ті установка жасаған кезіңізде, установка жасап болғаныңыздан кейін lib 32 мына ненің ішінде min64-тің ішінде болмауы мүмкін. lib32 деген папка. Оны мынаның ішінен алып қоясыңдар. Мынаны көшіресіңдер, копировать қылып. Сөйтіп мына min64-тің ішіне тастайсыңдар. Мынау болмай тұрады алғашқыда. Сөйтіп сол жерге ставит қыласыңдар. Менде уже бар. Сондай кішкене бір кемшіліктері бар. Dev++-тің соларды настройкалап шығу керек. Болды. Осымен настройканы жасап болған болады. Енді
C++'ты ашып, яғни установка жасаған C++'ты ашып, тексеріп көреміз. Алғашқыда біз проект жасаймыз. Открыть проект. Создать проект. Создать проект. Мына жерде графика деген бір, консольный графика application деген, приложение консольный деген. Осы жерде осын таңдап, C++ деген проект таңдаймыз. Симмен де істейді бұл, бірақ C++ таңдаймыз біз. Сөйтіп проектке есім береміз. Менің алғашқы проектім деген сияқты, мысалы жазсаңыздар да болады. Бірінші деп жаздым мысалы. Окей. Сосын программаның өзіне есім береміз. Бірінші болып қала берсін. Менің проектім ашылды. Енді осы жерде тексеріп көрем. Графикаға қатысты бір мысал жазып көрем. Бірінші библиотеканы шақырамыз. Оның үшін include graphics.h деп библиотекасын, графиканың библиотекасын осылай шақырамыз. Сосын main деп осы main ішіне жаза саламыз. Енді бізге графикада бірінші терезе керек болады. Қандай терезеде шықсын экранда. Init терезені былай шығарамыз. Мына командамен. Init window. Мысалы терезем 800-ге 800 болсын. 800 биіктігі 800 ұзындығы. Еңімен ұзындығы. Терезем. Сосын мысалы линия шығаратын болсақ, онда ағынша жазу керек line деп. Line линияның алғашқы бастайтын линияның алғашқы бастайтын графикасын жазу керек. X мен Y көшелерін 10 дегеннен бастаса, яғни бұл жерде айтып өтіп кететін нәрсеміз координатада x y координаты мына жерден басталады. C++ бағдарламалау тілінде аяғы 0 0, яғни мынандай күйде тұрады. X көшері мынау, y көшері. Y көшер. Яғни мына жер 0-0 болады. Ол есептеледі. X 0-0 басы, яғни точканың басы. Осыны 0-0 дейміз. Мысалы мен мына жерде line 10-10 десем, ол мына жерден бастайды. Мына маңы ол. Мына y X деген көшерде 10 деген координатаны алады. Y де 10 деген алады. Мына жерге точканы қояды. Лайнның басталатын жері осы точка болады. Сосын мен осы 10-10-нан бастап, мысалы 800 деген, 800-де аяқталады, ол 800-800. 700 десем, сол 800-ге шамаласып болады. 700-ден 700-ге дейін десем, онда мысалы мына жер 700 деп есептейік. 700 деген y700 и мынау 700 деп есептейік. Осы точканы, осының екеуінің қиылысқан точкасы мына жер, мына бір точка. Осы жерге линия сызады. Мындай линия сызады.
яғни мына сіз линия шығу керек, он оннан басталады ол бағасы. Міне мына жерден бастайды, мына жерде аяқталады, жеті жеті жүз дегенді сондай шығу керек. Тексеріп көрейік шынымен де солай ма екен. GetCH деген тоқтап тұрады. Ал әйтпесе GetCH-ті қоймасаңыз мынау линия шығады да аяқталып қалады. Біз көріп үлгере алмай қаламыз. GetCH келесі біздің кнопка басқанымызды күтіп тұрады. Сосын программаны жүргізіп жатқан кезде мына жерде байқау керек, 32 битке ғана жұмыс жасайды. 32 бит деген таңдау керекпіз. Менікінде 32 бит таңдалып тұр. Релиз деген 32 бит релиз таңдалған. Таңдаймыз. Сосын басамыз. Compilate и выполнить. Екеуін біркелікті, немесе жеке жеке compilate етіп аламыз. Одан кейін выполнить етіп алсақ болады. Жеке жеке тексеру үшін қателері, кемшіліктері болса осылай жеке жеке істеген мақұл болды. Екеуін біркелікте жасауға да болады. F11-ді бассақ. Енді сақта программа есім бер деп айтады. Мен example мысал 4 деп қояйын. Сәл күтеміз. И міне бізде мынау 00 жаңа айтқанымдай мына жері басталатын жағы 00. Біз 10-нан бастадық міне. 10 деген мына бұрыш. Мына бұрышқа жақын болып тұр 10-10. Содан мына айна тереземіздің, тереземіз 800-800, соған жақындап қалды. 700 сонда мына жер болады бізге. 700-700 бір линия сызып берді, сызық сызып берді, істеп тұр. Басқа да нәрселер жасауға болады. Мысалы circle деген бар, шеңбер circle. Лайнды өшіріп тастайын, линия керегі жоқ. Circle-ге шеңбердің ортасы қай жерден бастасын. Центр. Міне маған подсказка беріп тұр. Төменде подсказка беріп тұр. Int x. X-ті жазыңыз, одан кейін y-ді жазыңыз, одан кейін радиус беріңіз деп жазып қойды. Ортасынан бастасын, мысалы 100-100-ден бастасын. 100-100 деген. Сосын радиус. Радиусымыз 100 болсын. Тексеріп көрейік. Міне. 100 дегеннен кейін радиус 100 болған мына жерден бастап 100 деген мына бір точка, мына ортасы. Сосын осы ортадан радиус 100 жүрген кезде біз мына неге x көшеріне тиіп қалып жатырмыз. Енді осыған радиус деген линия шығар екен, жаңа радиус. Яғни лайн дейміз да, радиустың линиясын жазамыз. Ол басталатын жері 100-100-ден басталсын. 100-100-ден. Сосын аяқталатын жағы, яғни мынандай болса болса 100-100 деген мына ортасы болады. Мына жер бізде 100-100 ортасы. Яғни мына жері 100, осының туысына келіп тұрған жер 100. Мына жер 100. Мына жағы y бізде, мына жағы x. 100-100. Енді мен мынандай линия сызбақшымын, бұған мынандай радиусын көрсетіп тұратын мынаны сызбақшымын. Бұны қайтем.
Онда 100-100-ден бастау керек оны жазу үшін. Осы линияны сызу үшін мен 100-100-ден бастау керек. Яғни мен ортасынан бастайды. Ол да 100-100 деген не берем. Координата берем. 100-100 деген. Сөйтіп мына жерде аяқталу керек. Е, мына жер қанша болады онда бізге? Бұл жерде x-іміз қанша болады? 100-ге. Радиусымыз 100 еді ғой. Себебі мына шеңберді сызған кезімізде бағана біз 100-100 бердік міне. Радиусымыз 100. Демек x 100-ге 100-ді қоссақ, мына жер x-іміз 200 болады x-іміз. Ал y осы неде қалады, осы күйінде қалады. Демек мен 100-100-ден бастап, 100-100-ден бастап, 200-100 дегенге дейін линия сызуым керек екен. Сөйтіп жазамын онда мен. 100-100-ден бастадым. Бірінші x жазылады. Міне, өзі подсказка беріп тұр. Міне, x 1, y 1. x 2, y 2. Яғни, x 2-міз 200 аяқталатын жағы. Сөйтіп, y 2-міз 100 болып қалды бағана. Мына жерде 100 болып қалды міне тұр. X әрқашан бірінші болып жазылады. Y екінші болып жазылады. Мына жерде де x бірінші болып жазылады. Y екінші болып жазылады. Осылай қойдым. Мен тексеріп көрейік. Міне көріп тұрғаныңыздай маған радиусты сызып берді. Шеңбердің ішіне радиус сызып берді. Шеңберді де сызды. Радиусты сызды. Енді осыны сіздер оқушылар компьютерлеріңізге C++ жоқ болса осыны установка жасап көріңіздер. Сөйтіп установка жасаңыздар, сосын графиканы настройка жасаңыздар, графика файлдарды орындарына қойып, яғни мен сіздерге мына графика файлды беремін әрқайсыңызға. Осыларды көрсеткенімде орындарына қойып настройка жасап дайында боласыздар деп C++-ті. Сосын осы мысалды мына шеңбермен оның ішіне линия сызып радиусын қойып осыны істеп көріңіздер қолдарыңызды үйретуге. Осымен бірінші сабағымыз аяқталады. Осы сау болыңыздар.